Шилденин 25-нен 26-сына караган түнү түнгү саат 4-тер шамасында Аргынбеков көчөсү менен Маделев Кожа көчөсү кыйылысында ири жол көлүк окуясы орун алды. Мында 3 автокөлүк соктугушкан. Mazda автокөлүгүн жүргүзүүчүсү багдаршамдын көк түсүнө жүрүп келгенин айтты. Вот я по Астраганцу ехал в сторону Чернышевский. Ага. 60 ехал на зелёный. С Чернышевский вылетел Nexia белый. 100 ехал он, на красный вылетел. И вот ударились. Удар был, я не знаю, глаза открыл вот. И машина уже разбита весь. Катты соккудан көлүктөр жарамай калган. Nexia көлүгүндө болгон 2 жолоошо окуя орнунда каза тапты. Негизи Nexia автокөлүгүндө 6 адам болгон дейди көргөндөр. Калгандарын окуя орнуна келген жедел жардам бригадасы ооруканага кетти. Давайте на 4, да 3 раза. Ал мына көлүк үй алдында турган. Mazda автокөлүгү катты соккудан жол жээгине чыгып кетип, Nissan'га соктугусада. Mazda автокөлүгүн башкарган бала 1996 жылга ал жалгыз болупту. Казыр осы кайгылы жол көлүк окуясына байланыштуу Казакстан Республикасынын кылмыштык кодексинин 296 бабы боюнча кылмыштык иш козголуп, тергелүүдө. Осында жол көлік оқиғаларын алдын алу мақсатында облыс көлемінде шілденің 25-нен 27-сі аралығында мас жүргізуші қылмыскер атты жедел профилактикалық іс-шара өтті. Рейд барысында ұсақ құқық бұзушылық жасағандар мен өрескел ереже бұзғандарға тиісті шара көрілді. Республика көлемінде жүргізіліп жатқан мас жүргізуші қылмыскер атты іс-шарада BMW автокөлігі қауіпсіздік белдігін тақпағаны үшін тоқтатылып, әкімшілік хаттама толтырылды. Шара барысында мас жүргүзүүчү да кездешти. Жол патрульдік полициясы полкунун кызматкерлери кара Land Cruiser автокөлүгүн токтотот. Көлүктө болгон 2 жигит орундарын ауыстырууга аракет этти. Хорошо, сейчас. Мынаны өтүп, мына чоң свет. Он сказал, отойдём сюда, я вот иду. Документ приди, все, здесь стой. Документ приди, Алексей. Алексей, пойдите. Александр. Сөйтсек, жүргізуші спирттік ішімдік ішкен болып шықты. Қортындыны облыстық наркологиялық диспансердің дәрігері беріп отыр. Жангелдина көшесі Лакомка дәмхана тұсында Toyota Land Cruiser автокөлігі тоқтатылды. Тоқтатылып, тексеру барысында жүргізуші азамат мастықта күдікті болып облыстық наркология диспансеріне жеткізілді. Ол жерде жеңіл дәрежелі мастыққа қорытынды беріп автокөлікті айып тұрағына қойып. Ащы судан ұрттап алған жүргізушінің қымбат көлігі ақылы тұрақтың төріне қойылып, ал оның өзіне 467 бап бойынша әкімшілік хаттама толтырылды. Іс құжаттар жақын арада сотқа жолданатын болады.